apa hayırlı taŋ. Hayırlı taŋ. Ya bugün siz endi bizni de qonaq, Quday qonaq bolasız qo endi. Qonaq iş kündiz qo. Ya, ya. Siz endi kelib, mana qo'l o'neringizda mana turgan ko'rpalarda ne deydi anov? Şinde biday. Şinde biday salıp, ya, salıp. Qavup, sırtın qavup. Ya. Demalıp, әңгілесіп, сүйіркілесіп, әңгіме түкен құрып отырмыз. Енді сол бүгін кішкене бір әңгіме қозғағым келіп отыр. Мен бір өзімді айтқаннан кейін сіз есіңізге түсіргесін, соны біз қазір қозғап кетейін. Енді біз ата жолына келгесін, жай келген жоқпыз, әр қайсымыз. Менің жасым 60-қа болып келді. Әпкем менің 60-тан аса келді, 63-ті. Сүйтіп осы жылға біз жай келген жоқпыз. Енді алдында да сұхбатта айтқам, енді сізге есіңіз жоқ айтып кеттім ғой жаңа. Ха-ха. Сол түсімде бірде аян көрсетті. Егер Алла жолында жүрмесең, алып кетем деген дауыс естідім де, шошып ояндым. Ол неге мен сол кезде ағаны көріп, 2019 жылы мен өзім ата жолында жүрген кісімін ғой. Осы жолда жүрем. Енді деп шешкен кезде ағаның жазбаларын, сұхбаттарын тыңдағанда тоқал туралы айтылды да. Иә, иә. Сосын өзімді мен артқа шегіндіре бастадым. Содан кейін осындай түс көрдім аян. Аха. Сосын енді ғылым жағын зерттей бастадым. Бұл не екен деген. Мен енді бұл өмірде жарайт қазір кетейін. Мен не істедім осы өмірде деген ой келді да. Содан кейін барып зерттеп, аған тыңдай отырып енді не болса да қамшылап барам мен қамшыға. Көрейін бұны деп мен оны дайындалдым. Сүйтіп жүріп осы жолға түсіп кеттік қой енді. Жаман көрген жоқпыз. Кеше аға өзінің шаңырағын көрсетіп жатыр. Сол шаңыраққа мен бишара болып бардым. Айтуға мен ұялмаймын. Сініп бір уайым басып, бір қиналып бардым. Кейін соған міне қазір 4 жыл өтті. Мен басқашамын. Еш уақытта ренжімеймін. Ренжісем де оны түсінуге тырысамын, өйткені ол менің маған берген сабақ алады. Деп өзімді бүгін күйеуім мен де бәрін айтты, бірін айт, жолдасым бүгін маған ренжіп жатыр. Енді осылай жүресің бе, тамақ ішпейсіңдер деген сияқты айтып жатыр. Мен оған енді айтып жатырмын да, ертең былай жүргенше кет деген сияқты сөз айтады. Мен Алла мені алып кетеді, бірақ та осыны саған көрсетеді. Конечно. Сондықтан байқап сөйле. Қазір сөздің не қабыл болып жатқан жайы бар. Сөзге мән беру керек. Қалай біз сөйлейміз, не айтамыз. Әрине, ондай болады. Шаңырақта ол онсыз болмайды. Өйткені қонаққа барсақ біз тамақ ішпейміз. Енді мен жесем қазір ауырып қаламын. Мен оған айтып отырмын да, соны көргім келе ме деп. Иә. Мен енді не нәрсе, мен сіз жаңа айттыңыз, сіз не айтсаңыз соны істеймін деген. Мен де сіз сияқты маған айтты ма тамақ ішпеу керек, мен соны істеймін. Енді қазірше сондаймын енді, ары қарай не болатынын білмеймін енді. Алла біледі, иә. Иә, сондықтан Алла осы уақытта айтып отырмыз ғой қазір. Осы жерде мен сізге бір сөзді айттым, сіздің де қасиетіңіз бар екен, өзіңіз айтып отырсыз. Енді сол кішкене жатырдан отау жасаған екен, оның бәрі жай емес. Енді осы жерде сіз өзіңізді айтып кетсеңіз, өміріңізді, жолдасыңызды қалай қайтқан жаңа айтып кеттіңіз. Бұл енді бұл не үшін керек? Бұл сіз сияқты бір қиналып жүрген бір апа кемпір болады да, ойлайды, әй маған қойшы осы не керек деген сияқты. Ой салсын. Жарайды. Жақсы болсын деген мақсатпен. Мен не 38-ші жолдасым қайтты, осы не кәбір қазып, бірге сол кәбірден жаңдай адамның скелеті шығып, содан не ят болады екен. Содан жаңағы шошып кеткен. Шошып кеткен. Содан жаңағы келіп, үйге келіп ұйықтай алмай, құса алмай, не кекіре алмай, не дейді алмай, жаңағында сүйдіп нетті, сосын айтты, мен өлем деп, сосын мен айтам, қалай өлесің, сен сөйлеп отырсың ғой, ол уақытта вообще ондай жоқ қой, өлді, кейінде осы көлім көп болды ғой, ол уақытта ондай ауырмаса адам сенбейді ғой, сонымен сол қайтыс болып кетті, сіз не 89 жылы. Сол өмірден өтіп кеткеннен кейін мен қатты үйге жұмыстан кешке жақын жетіде келсем уже
ызбамдап турдум үйгө, ауырбатырмы, ауырбатырмы деп балдарга сосын айттым, мамам, папам катты ауырбатыр деп сосын айттым аны. Балама сен папаңыз энеси бар, сонун чакырып келиш мен барайын деп. Сонун ол бир жарты сааттан кийин ба келди, сонун келгенден кийин сурадым. Сатан уктаган жок па, неткен да жок па деп. Сосын ал айтты, ойбай. Не жаңа гана нетип атыр экен, уктапты, эсиги жабылып тур экен деди. Ойбай да сонда маган үн келди, ой, өтүп кетти бу дүйнөдөн деп. Сондан жүгүрүп келип үйгө келсем, ал несин бет аузун жабып алды, эки жакта эки бала жатыр. Бүтүп ашып калсам, өмүрдөн өтүп кеткен айкайлап атыр, ойбай папаларың өлүп калды деп мен эч түшүндү билбей чыгып кеттим дала. Көрсө немнин тукстун үйүндө бар, айкайлап сол сатан кайтып чыгып кетти, кайтып чыгып кетти. Сонун аны бир кишилер айтты, мына анда жынданып кетти, жынданып кетти. Мен жалаң аяк жалаң баш. Энди бир турум, өңүм ба, түшүм ба деп. Сонун сойду, баары кетип калды мен. Карасам үйгө кайта келдим. Үйгө кайта келип, нече мадам кужу көбөйүп калды. Ана энди дарыгерлер келди, үйтти, бүйтти, сонун мен жанагындай бол эмне берди. Мына кабыр казганда сол адамдын ияты болгон, содан өмүрдөн өтүп кетти, жүрөк тактап калды. Сонун мен солай не, содан мен катты ауырдым. Ауырганда уктамайтын ауруу болду. Түнү бар уктап атат. Мен уктамай үйдө мен зең-зең көп жүрүп, аягым тоңат. Пима кийип алам. Жүрүп таңга жакын гана бир жарты саат көзүм электирем, сону менен жүрө бердим. Содан бир киши келип биздин бир не туустун үйүнө конок, ана киши энди тамыр устайтын Чимкенттен киши кой. Сонун айттым, калкам ау, сен өмүрдөн жолдошуң өтүп кеткен экен, сен катты коркупсуң, эт пен теринин арасында суу пайда болду деп. Содан маган адресин берип кетти, мына жерге кел деп. Сосын мен бардым, барып сол кісі, ол кісі мені кәдімгі құранмен оқыды. Ол кісі құранмен оқып жаңағы 10 күн оқыды, айтты ет пен терінің арасында сондай қорыққаннан су пайда болған. Сосын айтты маған, немді ұстап, сен негізінде сен өмірден өтуің керек еді. Алла мынау осы босаға жаққаннан кейін, осы босаға бүкіл жаңағы ата бабалар колдоп, Алла колдоп, сиз өзү мына өзү бәлен убакыттан бери бул кишилер өзү молдалык устайт экен, сени соган калдырды деп сүйтүп күйөөңдү солай өмүрдөн өтүп кетти деп сүйдөтү. Сонун энди Аллага тәубе кылдым ниети сол беш меники эмес, Алланыкы, беш бала менен сол өкмөт кулак калды. Содан кийин мен жанагы энем болду. Енемді балаларға тастадым, мен совхозға көшіп кетіп, сол балаларды сол мал менен бие сауып, сиыр сауып дегендей, сол мынандай қол өздері менен ауылда өздерім келіндерімдерін жинап алып, қол өздерімен жаңағы кигіз басу не бәрін сонымен неттік, сосын ауылда жүрдік. Содан мен 2007-де ауылдан көшіп келдім. Ауылдан көрі, өйткені енем ауырды да, енді ол кісі бұл дүниені өтіп кетті, енді үйде балаларды қарау керек болды. Содан мен сол жезғанда тұрып жаттық, сол неткеннен кейін. Сол енді былай былай, енді бұрын шаруа істеп қалған адам отыра алмайсың ғой. Содан міне 2 жыл болды мен сондай өзім ауырдым. Өмір ауыру дегенді білмейтін. Мен өзім осы не болғанда ауылда машине бола бермейді, кейде даже бір 30 шақырым 40 шақырым жаяу жүрген уақыттарымыз болды жолда. Сол мен бірақ ешқандай нәрсеге мойыған емеспін. Сол өзім Алланың бергеніне, әкем марқұм айтады, Алланың бергеніне соған тәк тұрасың да, сол енді өзің солай өмір сүресің. Сондықтан ешнәрсеге мойыма, ешнәрсеге ренжіме деп солай мені тәрбиелеген. Сонын мен сол енді содан осы 2 жылдан бері мен өмір ауырмағана демедім. Даже мынандай не тымау да тимеген адам едім. Сол осы ауырып мен операцияға түстім. Содан енді қазір жүре алмай да қалдым. Сосын өзім осы
ата жолын окуймун, өзүмдөн намаз окуйм, акем молда болгон маган өсиетин айтатын. Сен эй, мен мынау өмүрдөн өтөм. Мынау сен окуйсуң го энди. Мынау неңди өлгөн үйдөн барып барма тамак ичпе, мый жеме. Сосын мынау сыйдын уусун жеме, ол ішінде қан не болады. Сондықтан сол менің жолым ұста деп неткесі мен әкемнің жолын ұстадым. Ол кісі енді бірден жылдан кішкентайын 9 жастан бастап не намаз оқитын кісі ғой енді әкем менің. Сонымен сол кісінің жолын ұстап сол неден мынау ютубтан мынау ата баба жолын көргеннен кейін соның нелерін оқып соған енді бір келейінші, бір 3 күн осы ата бабаның жолында үйге осы несіне кеп бір 3 күн барып жатайыншы деп өзіме ой келді. Содан міне рахмет сіздерге, 3 күн осы ата баба жолы несінің үйіне қонып, заман емес қазір енді тәтті енді былай не алған сияқтымын, жақсы жүріс тұрысым біраз жақсы. Енді алла деген адам, баяғы үлкен кісілер айтады ғой, алла деген құр қалмайды, алла деген құр қалмайды деп. Сосап сол енді алланың жолында өзім балаларымда солай айтамын, енді тәрбие көнсе үйтіңдер бүйтіңдер, алладан нетіп олар не болады не болмайды деп айтпайды. Енді сол енді сендер мынандай аллаға серік қосасыңдар, ол баяғыда айтқан деп мен айттым. Баяғыдан ол келе жатқан не, ол әруақты әруақсыз болмайды, әруақ қолдап қорғайды. Мынау неге барасыз деп менен сұрақ қояды, неге мына қойлыбай ата нелерге, біздің ауылда сол жақта тұрады ғой. Мен айтам, әкем марқұм айтатын, ол кісілер аллаға жаққан адам, сол жерде ол алланың нұры түседі, біз алладан сұраймыз, одан сұрамаймыз дейді тұғын. Сонымен сол алланың берген нығметін аллалап жүрген сол сіздерге келген бір нем тұғын, көңілімдегі сол тұғын. Мен енді алла келдім, рахмет аллаға, мың бір тәуба. Алла деген адам жаман болмайды. Мынау жастар соған бұрылу керек, аллаға бұрылу керек, киім кию керек. Мынау ата баба жолдар дұрыс жолға түсіріп жатыр жастарды. Енді бәрі сол жақсы жолға түсу керек балалар. Осы ұрпақтарымыздың бәрі жақсы өмір сүру үшін жақсы. Біздің уақытымызда, бала күнімізде 3 күн өмірден өтпейтін үлкен кісілер бар. Қазір енді 2 тоқтап қалып, жүрегі тоқтап, жастар кетіп жатыр. Сондықтан аллаға сыйыну керек. Аллаға Құранда да айтады ғой, аллаға қандай не болса да не мал шалу керек. Мал шалып сол алла өзі көріп тұрады, сонда жолың оңалады. Қандай қиындық келіп тұрса сол мал не қылсаң, аллаға берсең садақа, сонда сол неден өтіп кетесің, сол тағдырдан дейді, қиыншылықтан. Жақсы апа, өте жақсы айттыңыз. Енді бұл жерде қасиет туралы қозғап кетсек әңгімені, сізді қалдырып жолдасыңызды алып кеткен, өйткені қасиетті ата бабаларыңыз болды. Енді сізге бұл деген келесі, сіз тағы да денсаулықтан қыспақ болған екен, ол жай деп ойлайсыз ба? Мен өзім білмеймін, біз енді ондай нетпейміз ғой. Мен енді мына сіздердің нелеріңіз дегенде енді нетіп жатырмын ғой, енді соған түсініп жатырмын. Сонда енді мен барған жерімде 7 атасынан бері ұстаз болып, мен молда болып сөйткен нәрсе ғой. Енді соның бәрі енді менде де сондай болған ғой жаңағындай. Енді мына жерде мен жаңа сізге айттым ғой, мен де сол алла тағала маған сол аян бергенде, сен осы жолмен, ата жолымен жүрмесең сені біз алып кетеміз деп айтты. Енді адам қай кезде қимылдай бастайды? Жанына батқан кезде. Енді қазір мынау сіз тазарып жатсыз, сізді жай қалдырған жоқ, сізге қайта қайта бейнет беріп, қайта қайта сынаған ол алла тағала сізді өз жолын тапсын. Әруақтарыңыз қиналып жатыр, сол әруақтар қызмет істейді. Егер сіз осы жолға тұрмасаңыз, ары қарай алып кетпесеңіз, сіздің әруағыңыз басқа біреуге ауып кетеді. Көрдіңіз ба, ол қасиетті ата баба әруағы бір өзі, ол сіз мүмкін ол басқа рудан болар білмейсіз, бірақ та ол өзі таңдайды. Сондықтан сол кезде сіз қандай күйге түсесіз?
Әр уақ кетіп қалса. Иә, иә. Соны енді анда күйбесіп адам әр уақ. Рас. Ол тегінен айырылады деген сөз. Тегінен айырылады. Ата жолы әр уаққа жалғану ғой. Жалғану. Иә. Енді сіз содан өтіп атсыз. Сіз енді жолдасын жоғалттыңыз, бейнет көрдіңіз. Бала кетті. Жаңа бала да кетті. Иә, бала да тосы маған барғанда мен жаңа Құмұхамбет нағашыма барғанда айтты ғой. Қасиет ұстамаған, молдалық ұстамаған деді. Бала. Сіз ұстасаңыз олай болмас па еді? Енді бір Алла біледі. Алла біледі, иә. Сондықтан осы жерде мынау біз сіз енді қасиетті айтқан істеп атсыз кеше сумен таңертең сумен бекітіп кешке бірақ та бірақ мезгіл тамақ ішіп атсыз, иә? Аха. Сол мінезіңіз маған ұнап қалды. Енді бір айтқаннан соны қайтпайсыз. Сол енді сіз қазір әр қарай қадам жаса, қандай қадам жасамақсыз? Енді осыны өзімді тегіме жалғанып, осы ұрпақтарыма осы әр уақытты баспалдақ болып қалу енді бізге. Иә, иә, иә. Не істейсіз? Енді мен енді өзі Құдайдан тілеп отырмын, айтып отырмын, бізде енді өзі қойдың жасындай қалдым, біздің міне қан етіп, сонда неме айтамын, немереме. Немереме, сен осыны ұстап қалды, ертең бізге Құран оқу керек, ниет қой деп айтып атырмын ғой енді. Сен мынау ата-балалар, соны енді біздің үйім, жаңағы менің атамның үйі тұр. Онда менің атамның әкесі, білесіз, бүкіл жерде не болған жоқ қой, мешіт болған жоқ, біздің үйде жаңағы бүкіл енем айтады. Не атам бәрін шақырып әкеп тарауықты біздің үйден оқитын, ол кісі не Құранды не оқып оны аударады екен, түсіндіңіз ба? Сол мен сол шаңырақты енді ұстап отырмын. Айтамын, мына шаңырақты етпек, өзі көрсетіп айтып жатыр ғой, шаңырақты сыйлау керек деп. Ол не деді осы қара шаңырақты деп. Сонда мен енді сол жалғыз өзім 9 комнаталы үйде жалғыз өзім жазда отырам. Ұстап отырмын. Құранымды оқытамын, не қыламын, жеті нанымды беремін. Сондай етемін. Енді осы балаларды да үйретіп жатырмын. Енді Алла біледі, енді бір шамалы осы немерем ыңғайлау. Енді өзіне айттым, 25-ке келгенде сен білесің ғой, әкең өліп кеткен, 25-ке келгенде намаз оқы деп отыр. Жақсы. Енді қазір мынау әулеттен біреу аруақ таңдап дейді ғой, енді сізді таңдап отыр ғой. Қазір сіз осы жолда жаңағыдай өзіңіздің енді не істей аласыз? Уағыз айтасыз, дәретпен жүресіз, Құран хатым, Құран құрбан шалып, өз жағдайыңызды қалдырамын. Енді бір нәрсе болып кетсе, ана қолдағы өзім, мынау енді кішкентай ғой, мынау өзім үлкен балама, әй мынау әйелі былтыр ауырып қалды, босануы керек, мал салып, ең үш айда бір мал салып деп мен оларға айтып отырмын. Анау енді жағдайына қарайды ғой ол. Жағдайына қарағанда онда бұл жаңағы авто екі машинасы бар КамАЗы. Анау жүк тасиды Астанада, не Алматыда. Айтып отырамын, үш айда бір Аллаға бергенім көрінеді. Алладан сұрайсың, Алла соны нетпесең де бірақ намаз оқыңдар, сендердің тұқымдарың сондай намаз хан болған деп мен сөйлеп айтамын. Бірақ енді жаңағы бірақ енді намаз оқымаса да үйреніңдер, ең болмаса түнде тахажуд намаз оқы, бір екі ақ намаз ғой. Әйтпесе мен Құранымды берейін, сендер Құран оқыңдар, ұлыма айтам, мен Құранымды берейін саған, сен оқы деп. Мен енді 14 рет оқыдым, тағы ертең осы неде қамшыға ниеттеп отырсыз ғой енді. Қамшыға ниеттеп, білмейді, Алла біледі енді. Енді бұл жерде дұрыс қой, сіз қазір осы жолға түсіп өзіңіз тақуалықты меңгеріп жатсыз, сөйтіп балаларыңызға уағыз айтып жатсыз, сол балалардың құлағына шалынады ол, естиді олар. Мен жалғыз болған емес, бүгін мысалы жерде тұрғанда көрші көлемді тамаққа шақырғанда мен уағыз айтамын. Өздері айтады, әкең молда ғой, сен бүйтіп біздің әке мынандай неткен уақытта любой нені мынандай немен айтатын, уағыз айтқанда дәлелдеп мысалы дәлелмен айтатын. Марқұм өткенде кеше айттым ғой, мынау сандыққа салып неткенде бір несінде айтады да жұрттар неге сен соны айтып кетіңізші, кеше оны айтқан жоқсыз ғой сұхбатта. Иә, айттым ғой, ана дүзікті. Қай жерде айттыңыз? Біз осында өткен дүзік енді айтады. Иә, менің әкем айтады тұғын, бісмілләмен жүрсең де ол Алланың ісі несі, соны не айтатын тұғын.
Жанагы бир ненин молданын кызын алат бир жигит. Сосын айтат не кыл деп. Осы сен писмилаң болса, кашан таусылат ен писмила. Ол жүрселе отурса да писмила дейт экен. Сонда мен сенин писмилаңды көрейинши осы деп дүзүгүн берет. Мына дүзүктү салып кой мен кешке алам деп. Сосын энди ол кетет писмила деп мына жүктү түшүрүп, не сандыкка салып коёт дүзүктү. Содан чарбасын үйдө әке айтады ғой, бұл құттыған мештің деп. Ол үйдің бәрін тазалап, жаңағы келіншек бәрін өз мештің. Содан жаңағы тазалап бәрін, сосын үйдің жан-жағын сыпырып, су сеуіп, жаңағы сүйтіп нетеді де, сосын үйге су тасу керек болды. Не күйеуі жаңағы дүзігін алып барады да, неге салып жүреді ғой. Мен сенің неңді көрейінші деп құдыққа суға салып жүр, мен сенің пісіміңді көрейінші, осы қалай маған нені кешке жақын тауып береді екенсің деп. Содан ол өз шаруасын істеп жүріп, сосын үйіне су алу керек болды. Сосын кешке не бәрін біткеннен кейін үйіне су алайын десе, жаңағы шелекке жаңағы дүзік алынып шығады ғой. Сосын сол алынып шығып үйіне келіп дүзік не, ол енді пісімілі қол салып алмайды, оны суды басқа жерге құйып, соны дүзікті алып, мынау пісімілі деп мынау төсектің бәрін жерге түсіріп, сосын пісімілі деп жаңағы сандыққа дүзік салып қояды ғой. Сосын пісімілі деп қайтадан нанды жинайды. Содан кешке жақын отырып тамақтарын ішеді, үндемейді. Содан енді жатарында төсек сап болғаннан кейін күйеуі айтады ғой, мен дүзігімді бер деп. Содан жаңағы пісімілі деп бәрін ол төсек салады, сосын күйеуі не береді ғой, мә пісімілі дегенде күйеуі шалқасын алғайды. Ол мынау неде де пісімілі де бір құдірет бар екен. Түсіндіңіз ба? Сондай деп мен әкем бір нелерді мені айтқан уақытта, уағызды айтқанда, ол кісі сондай арасына не қосатын, сондай нәрселерді. Мысалы Мұхаммед пайғамбар мынау күйеуді бізге, мен өзім айтам, күйеудің рұқсатын ешқайда бармау керек дейді. Сосын не Мұхаммед пайғамбарым не сахабалар бір жаққа кеткенде, несі сахабаның бір әйелі келеді не деп, ата мен неге Мұхаммед пайғамбарға, әкем ауырып жатыр, мен баруым керек деп. Сосын ол кісі айтады, тоқта балам, тоқта, жолдасың келсін деп. Содан неғып жатыр, не бармайды, екі күннен кейін тағы барады, енді ана жақтан хабар келіп жатыр ғой, нашар жатыр, енді келсін деп. Содан жаңағы не өмірден өтіп кетеді. Содан жаңағы бір күн енді жолдасы келеді, шырағым не айтады, мен жолдасым келді, енді нетіп бара ғой дейді. Енді баруыңа болады, бірақ сенің әкең пейішке кетті. Міне сенің солай нетпегенің үшін Алла Тағала сенің осындай не ана жолдасыңды сыйлап осындай неткенің үшін мен Алла Тағала сені пейішке жіберді. Керемет. Сондайды көп айтады енді. Оны соны біз анау менің ағайым кішкене еркелеу мәлімінің баласын неме сказкаңды айта бермеші дейді. Негізінен мен қалып жаңағындай жаңағы күректе қалып қойған бірталай нәрселер айтады. Бұрынғы үлкендер солай айтушы еді. Қазіргі мешітке барсаң үлкендердің аузынан басқа мүлдем шығады. Жоқ, ондай жоқ, ол тәрбие емес ол. Енді кешірім етсін Алла, үйге біз қазақта шеке бересің, құран оқытасың, даже шекені мүжімейді ғой. Неге ол баяғыда айтқан сонда не ер кісілерді бас қып нені басты ұстасын деп ер кісілерді сөйткен ғой, соны ырымдап. Алла соны жіберген қошқарды сол ерекке бас ұстау керек, ерке бас болсын деп. Сонда кейде қазір мен ұсам ана неге мүжімейсіңдер, мүжіп үйрену нету керек қой, обал енді адам деп шақырып отыр. Соны ер адамдар әйелге баяғыда анау не бауыржан момышұлы әйелге бас ұстамайды, ол кісі бірақ осындайды бір мағлұмат айтқан осы неден. Сондай сөйлеп нетемін мен айтып тастаймын жаңағыдай.
Sonra yer azamat sonu müjüp özü netu керек. Ya özü solay kulağın ballarga berip misal sonday netu керек koy kazir endi köp adamlar endi nau ülkündükti yer adamlar tutamay. Мен де соны байқап жүрмін, бас берсе, жаңады ырымын жасайды да, итересе. Иә, ол дұрыс емес қой. Жақсы, өте жақсы айтыңыз, айтып отырсыз. Енді бұл жерде жаңаға үкім сізбен енді екі кемпірдің әңгіме жарасып тұр ғой. Мен айтсам, сіз қостап кетіп атсыз. Мен енді өзімнің немді айтам, сіз оны, иә, мен солай болып еді деген сияқты жаңағы әңгімеміз жарасып отыр. Енді осы қазір тыңдап отырған